Алғашқы ұстаз мәңгі жадымызда сақталады. Оның жылы жүзі мен әрбір сөзі естен кетпейді. Жылдар өте салмақ артып, естелігіміздің құны да арта түседі. Ал мұғалім алдына келген әр баланың түр тұлғасын пәк күйінде сақтайды. Қылығына қызығады, айтқанды қағып алып, үздік шыққанын мақтан етеді. Бұл жолы біз қазақты әлемге танытқан Димаш Құдайбергенге әріп үйретіп өмірлік ұстанымын нықтауға сеп болған Клара Қажығалиевамен сұхбаттастық. Тәжірибелі маманның оқу әдісімен әріптесім Гүлнара Жолжанова танысып келді. Клара Қажығалиеваның 30 жылдық еңбек жолы мектеп қабырғасында өтті. Әлі де бастауыш класс оқушыларына әліппені ұғындырып келеді. Еңбегі еш кетпеген ұстаз. Алдыңғы буын шәкірттері елімізге ғана емес, шетелге танылған педагог болса, енді бір әлемді мойындатқан Димаш Құдайберген. Осы 31 жыл оқытқанымда жалпы мен 300-ден астам балаға әліппенің әріпін танытқан екенмін. Солардың ішінде енді ерекше сыныптар болды. Димаштан өзге балалардың ішінде Дейханбаева Асия деген қызым киперде жұмыс жасайды, хореограф болып, және Москвада Жұманова Зухра деген оқушым, Москвада тағы да Биназер деген қызым, шетелде Құлшаева Камила деген қызым жоғары оқу орнында сабақ береді. Талапты ұстаздың талантты шәкіртінің бірі Гүлмира Есенғосова, ағылшын тілін меңгерген мектептің жас педагогы. Қазір Клара Қажығалиева 42 әріпті үйреткен шәкіртімен әріптес. Қызметтік тәжірибесімен бөлісіп, ақылшы ұстаз дос ретінде жол көрсетіп келеді. Білім алған ұстаздармен бірге әріптес болған, әр ұстаздың қыр-сырын, кіммен қалай жұмыс істерін, кімнің қандай бағытта жақсы дамығанын барлығын бірге қосылып, мысалы бір жерден кеңес алуым керек болса, Клара апайдан осы жағынан кеңес алам, Роза апайымнан басқа жерден кеңес алып, бірге жұмыс істеп, бұлар осы мұғалімдермен бірге коллаборация деді ғой. Барлығымыз жұмыла жұмыс жасаймыз. Сол жағынан маған қатты көмегін, жас маман ретінде қатты көмегін тигізеді. Әлемді дерт жайлаған кезде оқушылар қашықтан оқуға көшті. Мұғалімдер көк жәшікке тәуелді болып, оның қыр-сырын меңгерді. Жас буыны компьютер тілін бірден ұғынып, лезде қосыла қойды. Ал саналы ғұмырын дәстүрлі оқу жүйесіне арнаған ұстаздарға сәл қиындық туғызғаны жасырын емес. Білім беру бағытындағы түрлі реформаны бастан өткерген Клара Қажығалиева заман талабына сай болуға жеттейді. Жалпы қашықтан оқыту көп маған қиындық келтірген жоқ. Себебі 2005 жылдан бастап біз сын тұрғысынан ойлау жүйесіне көшкеннің өзінде ақпараттық технологияны қолдануды бойынша мен өз білімімді көтергенмін. Ақпараттық технология бойынша бірнеше рет облыстық және республикалық көлемдегі семинарларға, конференцияларға қатысып, өз білім жетілдіріп, мен бірнеше рет сертификаттар алған болатынмын. Осылайша ұстаздың еңбек жолы жалғасын тауып, әлі де көптеген талантты шәкіртке білім мен тәрбие бермек. Гүлнара Жолжанова, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.